Сәлем достар, YouTube арнама қош келдіңіздер. YouTube арнамада тіркелмесеңіз тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Жаз мезгілінде сүттің тез ашып кететіні барлығымызға белгілі. Сол себептен ашыған сүтті төгіп тастауға асықпаңыздар. Менің осы рецептіммен пирог дайындап көріңіздер. Пирогты дайындау үшін бізге ең алдымен 3 жұмыртқа қажет болады. Таза ыдысымызға 3 жұмыртқаны салып, шым-шым тұз, қажетті мөлшердегі қантымызды салып, миксермен жақсылап миксерлейтін боламын. Сіздер венчикпен араластырып алсаңыздар да болады. Бұл пирогты дайындауға қажетті заттардың барлығының мөлшерін төмендегі описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерден кіріп қараңыздар. Енді сұйық маймен ашыған сүтті қосып, тағыдай миксермен жақсылап араластыратын боламын. Тек қана ашыған сүтті қосу керек деген қатып қалған қағида жоқ. Сол себептен ашымаған сүтті қолдансаңыздар да болады. Енді оның үстінен ванилинді және де електен өткізілген дайын тұрған ұнымыздың барлығын салып, одан кейін 1 шай қасықпен қуапсытқышты қосып, миксермен біркелкі болғанша жақсылап араластырамын. Бұл пирогқа осындай сары өріктерді ұсақтап турап қосатын боламын. Сіздердің өздеріңіз қалаған кез келген жеміс түрін қоссаңыздар болады. Немесе қоспай-ақ сол күйінде пісіріп алсаңыздар да болады. Ол өз қалауларыңыз бойынша. Сары өріктің барлығын қосып, жақсылап араластырып аламын. Осылай дайындап қойған формамызға барлығын құйып, қызып тұрған пеште 25 минутта пісіретін боламын. Пирог піскеннен кейін бетіне қант ұнтағын сеуіп әсемдейтін боламын. Сіздер өздеріңіз қалауларыңыз бойынша әсемдеп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Менің осы видеом сіздерге ұнаса, лайк басып, төменге пікір жазып, достарыңызбен бөлісіп, және каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар.